Хабарымызды жалғастырамыз. Жерлес палуан Аманғали Бекболатов жасөспірімдер арасында грек-рим күресінен Бразилияның Сальвадор қаласында ұйымдастырылған әлем біріншілігінен қола жүлдемен оралды. Осылайша ол Қазақстан құрамасы еншілеген жалғыз медальға қол жеткізді. Бүгін Петропавл теміржол вокзалында спортшыны анасы, туған туыстары және жаттықтырушылары қарсы алды. Әлем додасында жүлдегер атанған Аманғали Бекболатовты қарсы алушылардың қатары қалың. Солардың арасында бауыр еті баласын күткен спортшының анасы да бар. Ана ретінде уайымдаймын. Міне, ұзаққа бір ай бойы Бразилия елінде болып келе жатыр. Бұл бірінші емес, бұған дейін Турция қаласында, Анталияда болып келген, Анталия жерінде. Жалпы балама тілейтін сәттілік. Баланы жастан демекші, палуанды кішкентай кезінен баптаған алғашқы жаттықтырушы да осы маңнан табылды. Келесала өзі күреске жақын болды. Адарионный бала өз түрден жұбырлап күреске қатысам деп осы әделеп парасат мектебіне келді. Күреске қатысам деп. Сол бірінші күннен бастап жарты жылдан кейін облыс чемпионы болды. Сол атанып әрі көтерілем деген ынтасы бар. Олимпиадаға шығады деп ойлаймыз. Бұйырса. Көп кешікпей зуылдап жүрдек пойызда келіп жетті. Сыртқа шыққан жүлдегерді жеңісімен облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров құттықтады. Айта кеткен жөн, әлем чемпионатында жерлес спортшы 50 келі салмақта өнер көрсеткен болатын. Ең алғашқы кездесуде мексикалық, содан соң америкалық палуанды тізе бүктірген Аманғали ширек финалда үш дүркін әлем чемпионы ирандық спортшыға есе жіберіп алады. Алайда жерлесіміз ел сенімін ақтап жүлдегер атанғанына қуанышты. Әлем біріншілігіне қатысып чемпион болсам ба деп ойладым. Анашымды қуантсам ба деп ойладым. Сөйтіп тырысып әлем біріншілігіне қатысып үшінші орын алдық. Соған ризамын. Төрт складқа өткіздім. Оның қарсыластар әлем біріншілігі енді осал балалар келмейді ғой. Бәрі де өз елінің чемпиондары. Алдағы уақыттарда аздаған демалыстан соң палуанымыз келесі жарыстарға дайындалмақ. Байболат Құлтанов, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.